Көжектайға қош келдің! Көжектаймен бірге иттермен танысайық. Далматин, қара ала ит. Пудель, өте сәнді ит. Такса, ерекше ұзын ит. Потеран, өте сүйкімді ит. Ретривер, өте жүйрік ит. Чихуахуа, өте сүйкімді ит. Джек Рассел терьер, өте ерекше ит, қазақтың құмай тазысы. Бультерьер, бұқа тәрізді ит. Бақташы, өте ақылды ит. Шпиц, өте-өте сүйкімді ит. Ротвейлер, өте үлкен ит. Той пудель, өте кішкентай ит. Хаски, өте ерекше сүйкімді ит. Бульдог, кішкентай томпақ ит. Добертан, өте ерекше ит, қазақтың алабай иті. Өзге қандай иттерді білесің? Бөлісе кет. Келесі кездескенше! Көжектайға қош келдің! Көжектаймен бірге әліппе үйренейік. А, ана. Ә, әке. Б, бала. В, велосипед. Г, гүл. Ғ, ғарыш. Д, домбыра. Е, есек. Ё, шахтер. Ж, жылқы. З, зебра. И, ит. Қысқа и, ай. К, көбелек. Қ, қоян. Л, лақ. М, мысық. Н, найзағай. Ң, шаңырақ. О, ою. Ө, өрмекші. П, піл. Р, радио. С, сиыр. Т, түлкі. У, уақыт. Ұ, ұшақ. Ү, үкі. Ф, футбол. Х, хан. Х, қаһарман. Ц, цирк. Ч, чемпион. Ш, шырша. Ч, щетка. Жуан белгісі, подъезд. Ы, ыдыс. І, ірімшік. Жіңішке белгісі альбом. Э, экскаватор. Ю, аю. Я, тақия. Көжектайға қош келдің. Көжектаймен бірге санап үйренейік. Мұнда қанша көжек бар? Бір көжек бар. Ал мұнда қанша көжек бар? Бір, екі, екі көжек бар. Мұнда қаншау? Бір, екі, үш, үш көжек. Мұнда нешеу? Бір, екі, үш, төрт көжек бар екен. Мұнда неше көжек бар? Бір, екі, үш, төрт, бес көжек бар екен. Ал мұнда қанша көжек бар? Бір, екі, үш, төрт, бес, алты көжек бар екен. Мұнда қанша екен? Көп екен, иә? Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті көжек бар екен. Ал мұнда қанша екен? Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз көжек бар екен. Келесіде неше көжек екен? Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз көжек бар екен. Келесіде нешеу екен? Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, 10 көжек. Келесі кездескенше. Көжектайға қош келдің. Көжектаймен бірге жәндіктермен танысайық. Өрмекші өнерлісі жәндіктің, белгісіндей сәндіктің. Өрмекші бар өнерлі, иесі ол ақ жіптің. Құмырсқа еңбекқор деп атайды, ең күшті деп санайды. Құмырсқа бар мықты шын, күшімен тау қалайды. Көбелек құрттан шығад гүлденіп, қанаттары түрленіп. Көбелекті көресің жүргенде сен гүл теріп. Ара тисең тыныш тұрмайды, гуілдеп бір қоймайды. Бал жинайтын ара бар, көрсең көзің тоймайды. Маса ызыңдайды ұшқанда, бірақ тыныш ұшқан ба? Маса ұшып жүреді жазда ұйықтап жатқанда. Келесі кездескенше. Көжектайға қош келдің. Көжектаймен бірге түрлі пішіндермен танысайық. Түрлі-түрлі пішіндер, күніміз бар шеңбер, шеңбер, шеңбер. Тәтті тортқа қарашы, пішіні бар шаршы, шаршы, шаршы. Кітаптар бар бұрышты, барлығы төрт бұрышты. Бір, екі, үш, төрт бұрыш, төрт бұрыш. Құрастырайық құрастырғыш, ішіндегі үш бұрыш. Бір, екі, үш бұрыш, үш бұрыш. Жарқырайды тып-тыныш, жұлдыздар бар бес бұрыш. Бір, екі, үш, төрт, бес бұрыш, бес бұрыш. Топтарым жүр домалақ, барлық жерде домалап. Домалақ, домалақ, домалақ. Қауын да бар шопақ, ал өздері сопақ. Сопақ, сопақ, сопақ. Келесі кездескенше. Көжектайға қош келдің. Көжектаймен бірге сүйкімді жануарлардың азықтарымен танысайық. Қоянымыз біздің тәтті жейді ме екен? Жоқ. Мүмкін, лимон жейтін шығар? Жоқ. Ол сәбіз жейді ме? Иә, достар, ол сәбіз жейді екен. Ал күшігіміз не жейді екен? Қарбыз жейді ме? Жоқ. Жүзім жейтін шығар? Жоқ. Мүмкін сүйек жейтін шығар? Иә, достар, күшігіміз сүйек жейді екен. Кірпі біздің не жейді? Жұмыртқаны жейді ме екен? Жоқ. Мүмкін ет жейтін шығар? Жоқ. Онда алма жейтін шығар? Иә, достар, кірпіміз алма жейді екен. Лағымыз біздің сүйекті жейді ме екен? Жоқ. Мүмкін тәтті жейтін шығар? Жоқ. Ендеше қырыққабатты жейді ме? Иә, достар, лағымыз қырыққабат жейді екен. Маймылымыз нанды жейді ме? Жоқ. Мүмкін жаңғақ жейтін шығар? Жоқ. Ендеше банан жейді ме? Иә, достар, маймыл банан жейді екен. Тышқанымыз лимон жейді ме? Жоқ. Мүмкін бұрыш жейтін шығар? Жоқ. Ендеше ірімшік жейді ме? Әрине, достар, тышқанымыз ірімшік жейді екен. Келесі кездескенше, достар. Көжектайға қош келдің. Көжектаймен бірге жыл мезгілдерімен танысайық. Қыс мезгілі. Барлық жерде аппақ қар, мұздар да тұр қап-қатар. Сырғанаймыз зуылдап, тұрып алып қас қатар. Күз мезгілі жердің жүзі сары алтын, ауа райы сәл салқын. Жылы киін балақай, күз де келед қыс алдын. Жаз мезгілі. Жасыл түске боянған, барлық әлем оянған. Сұлу жаздың күнінде гүл терейік боялған. Көктем мезгілі. Жылы әсем таң атар, қыс біткенде балалар, бәйшешектер гүл ашып, наурыз тойы тойланар. Келесі кездескенше. Көжектайға қош келдің. Көжектаймен бірге ғажайып әлемнің қызықты әрі керемет сөздерімен бірге танысайық. Кеттік ендеше. Ұзын жылан, қысқа жылан, ұлу баяу, ал күшік тез. Ірі балық, ұсақ балық. Күн ыстық, күн суық. Тәтті балмұздақ, ал жуа ащы. Жалғыз шар аз, бірнеше шар көп. Доп қатты, жұмсақ жастық. Көлік алыс, мұнда жақын. Аю үлкен, тышқан кіші. Керік биік, жолбарыс аласа. Қалың киім, жұқа киім. Бірнеше кітап ауыр, жалғыз кітап жеңіл. Жуан ағаш, ағаш жіңішке. Келесі кездескенше. Көжектайға қош келдің. Көжектаймен бірге жануарлардың балаларымен танысайық. Аюдың баласы қонжық. Қоянның баласы көжек. Үйректің баласы балапан. Кірпінің баласы кірпі. Арыстанның баласы абадан. Жолбарыстың баласы теңбілше. Қасқырдың баласы бөлтірік. Жылқының баласы құлын. Иттің баласы күшік. Қойдың төлі қозы. Ешкінің төлі лақ. Мысықтың баласы марғау. Сиырдың төлі бұзау. Көжектайға қош келдің. Көжектаймен бірге жемістермен танысайық. Алма ағашта көп өседі. Жасыл, қызыл түрлері, алма атты жеміс бар, әдемі екен гүлдері. Құлпынай гүл секілді сәнін-ай, жерде өсетін құлпынай. Қызыл түсті түсі бар, естен кетпес дәмін-ай. Алмұрт бұталардан ұстайды, алмаға сәл ұқсайды. Алмұрт деген жеміс бар, көрсең көзің тоймайды. Жүзім жасыл, қызыл түйінді, шырынды бір түйірі. Еске алшы, балақай, жүзім жеген күйіңді. Қырыққабат. Қабат, қабат, қырыққабат, жапырақтар көп жабады. Қарбыздың ол досындай, 40 қабат осындай. Қарбыз доп секілді домалақ, жерде өседі домалап. Қарбыз деген жеміс бар, жеген болсаң, шапалақ. Келесі кездескенше! Көжектайға қош келдің! Көжектаймен бірге ерекше жануарлармен танысайық. Екі түрлі өмір сүретін аюлар. Аю қыста тоңып ұйықтайды, жазда балын жинайды. Жыртқыш әрі сүйкімді, балдан аузын тыймайды. Ақ аю суық екен тұрағы, балықтарды қуады. Аппақ аю бар екен, мұздықта ол тұрады. Екі түрлі өмір сүретін құстар. Аққу құстардың ең сұлуы, ерекше екен жылуы. Әдемісі аққудың суда бірге жүруі. Тоты құс. Аппақ аққу судікі, бүкіл орман кімдікі? Түрлі түсті тоты құс жабайы ормандікі. Екі түрлі өмір сүретін тиіндер. Ұшатын тиын. Қанаты бар ұшатын, ағашта ол тұратын. Тиындар бар қанатты, құс секілді ұшатын. Тиын секіреді шаршамай, тиындар бар алақай. Көрсем егер оларды, қуанып бір қаламай. Екі түрлі өмір сүретін тасбақалар. Тасбақа жорғалар тым баяу, жетіп алар ол жаяу. Тасбақа бар ақ көңіл, көңілге сен салма қаяу. Қанатты тасбақа көп жүрмейді бұл жақта, ол қанатты тасбақа. Көк мұхитта жүзеді, өте үлкен тасбақа. Келесі кездескенше! Көжектайға қош келдің! Көжектаймен бірге су астында мекендейтін тіршілік иелерімен танысайық. Тікенді шарлы балық, фугу. Қанатты балық, теңіз тасы. Жолақты акула, жолбарыс акуласы. Атқа ұқсас балық, ол атбалық. Суда жүзетін тасбақа, қанатты тасбақа. Сары түсті алтын балық. Сүйкімді тіршілік иесі, жұлдыз. Суда өмір сүретін шаяндар. Ең ақылды балық ол дельфин, ал жыртқыш балық касатка. Ақ түсті ең үлкен кит, белуга. Қызыл ала өте сүйкімді балық, клоун. Көк түсті ерекше балық, көк хирург. Судағы ең бағалы інжу. Келесі кездескенше! Көжектайға қош келдің! Көжектаймен бірге жануарлардың іздерімен танысайық. Кенгурудың ізі. Ал бұл жолбарыстың ізі. Маймылдардың іздері. Түлкінің ізі. Шошқаның ізі. Бұл жабайы шошқаның ізі. Жылқылардың іздері. Аюлардың ізі. Мүйіз тұмсықтың ізі. Борсықтың ізі. Пілдердің іздері. Бұл бақалардың іздері. Ал мынау мысықтың ізі. Қояндардың іздері. Қасқырдың ізі. Келесі кездескенше! Көжектайға қош келдің! Көжектаймен бірге жолақтылармен танысайық. Жолақты балық — клоун. Жолақты мұрны ұзын балықтар. Жолақты қарбыз. Жолақты көбелектер. Жолағы бар ала қоңыз. Жолақтары бар ара. Қызыл сары жолағы бар жолбарыс. Ақ жолақты ақ жолбарыс. Жолақты зебра. Құйрығы жолақты лемур. Аяқтары жолақты окапи. Жолақты жануар Жанат. Жолақты бонго. Жолақты шұбар құс. Келесі кездескенше!